Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Әдетте Таңшолпанның студиясына қонақтар келеді. Ал бүгін біз қонаққа келіп отырмыз. Белгілі театр және кино актері. Алматы қаласындағы Ғабит Мүсірепов атындағы Академиялық балалар және жасөспірімдер театрының басшысы Азамат Сатыбалды бүгін. Хош келдіңдер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй жақсы. Денсаулығыңыз жақсы ма? Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Кез келген әңгімені осылай бастайтын болдық қой, қазір денсаулықтан. Өйткені енді денсаулық зор байлық екенін біз көрдік, білдік, сендік оған. Иә. Сондықтан да қазіргі заманда ең бастысы сақтық шарасы, адам сақтанып жүру керек. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Сол дұрыс. Азамат мырза, сіз жақта сүйіншілі жаңалықтар өте көп, рет-ретімен тоқталамыз. Оның ең алғашқысы театр ұжымы үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Күні кеше Нұр-Сұлтан қаласында өткен бүкіл Қазақстандағы жаңа театр фестивалінде белгілі театр сыншысы Әшірбек Сығай атындағы осы байқауда жеңіске жетті. Құттықтаймыз. Біріншіден Нұр-Сұлтандық студияда болды өнер ұжымы. Бұл енді шығармашылық топтың жеңісі деп білемін. Сіз қалай айтар едіңіз? Әрине, өйткені біз Нұр-Сұлтан қаласында гастрольде болдық, бірақ фестиваль Қарағанды қаласында өтті. Қарағанды қаласында өтті. Биыл біздің театр, Мүсірепов театры гран-при жүлдесін жеңіп алды. Басты жүлде бұл әрине театрдың жеңісі. Өйткені театр маңдай терін төгіп, сол спектакльге жұмыс істеді. Режиссердан баста барлығы сенді спектакльдің жақсы шығатына. Оның үстіне құлагер поэма болғаннан кейін, поэманы сахнаға ыңғайлау өте қиын. Соның ішінен шынымен де бір қазақтың рухын қоздыратын, қазаққа бір керек қолтаңбаны шығарып алу, ол әрине ұжымның еңбек және де сол шығарма көрерменнің жүрегін жаулауы, адамның рухын қозғауы және де сол недегі фестивальдағы қазылар алқасының оң жаңағы бағасына ие болуы үлкен жетістік. Семей қаласында Әмен Өмірзақованың 100 жылдығына арналған республикалық театр фестивалі болған. Сол фестивальда біздің театр қатысып, Мүсірепов театры және де сол фестивальда адамзат спектаклі Данияр Базарқұлов қойған гран-при жүлдесіне ие болған. Биыл міне екінші фестивальда тағы да біз гран-при жүлдесін алып отырмыз. Бұл енді біз үшін шынымен де қатарынан 2 жыл республикалық театр фестивалінде гран-при алу ол екінің бірінің қолына келе бермейді. Дұрыс айтасыз. Жалпы көрермен қауым үшін айтып өткім келеді. Биылғы жеңіс әкеліп отырған құлагер қойылымы спектаклінің артылар жүгі, көтерер жүгі өте ауыр болып отыр. Себебі дәл осы спектакльмен сіздер Чехов атындағы байқауға да биыл осы бір айдан кейін Ташкент қаласында өтетін байқауға дайындалып отыр екенсіздер. Өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз. Бұл енді шынымен үлкен, біз әрбір республикалық фестивальға қатысқанда артымызда театр тұрады. Театрдың намысы үшін барамыз. Ал мына жолы біз елдің намысы үшін, елдің жүгін артып барамыз. Әрине тақымымызды қысып, дайындығымызды жасап, бабымызды келтіріп отырмыз, бірақ енді бап шабама білмеймін, десе де бұл үлкен жүк, өйткені Чехов фестиваліне қатысу келер жыл өтетін болсақ, бұл біз класс А театрдағы, театр әлеміндегі, театр кеңістігіндегі класс А театрлардың қатарына кіру деген сөз. Оған кіру деген сөз біздің әлемдік деңгейдегі класс А фестивальдардың барлығына біздің театрға жол ашылады деген сөз. Сол үшін бұл кәдімгідей үлкен жолдама және де басқа да біздің қазақстандық театрларға деген жол ашып беру деген үлкен жол деп білемін. Өйткені біз өзіміздің ішімізде ғана қайнап жатырмыз, өзіміздің елімізде ғана мықтылығымызды көрсетіп жатырмыз, бірақ бұлай діттеп келген кезде театр әлемі, театрдың деңгейі әлемдік деңгейге әлі шыққан жоқ. Соның бірден бір жолы осы мүмкіндік. Ең бастысы өтіп кету. Біз тілектеспіз. Қашанда тілектеспіз. Негізі кез келген ұжымды басқару оңай шаруа емес, ал өнер адамдарын шығармашылық пен басы жаңа қаты жүретін жандарды бір уыста ұстау, ол тіпті қиын. Сондықтан сізге де табыс тілейміз, біз шыдам тілейміз. Рахмет. Енді театр жұмысы туралы, ұжымдық жұмыс туралы айтып жатырмыз. Енді Азамат Сатыбалдының өзінің де жеке шығармашылығы бар ғой. Соған да тоқталайық бүгінгі сұхбатта. Сіз театрға да үлгеріп жатырсыз, киноға да үлгеріп жатырсыз. Мен сұрамаймын, қайсысы сізге жақын деп, өйткені жақында Инстаграмда пост жазыпсыз, менен әдетте сұрайды осы
театр жақын ба, кино жақын ба, мамамды жақсы көресің ба, папаңды жақсы көресің ба деген сұрақ сияқты деп. Екеуіне бірдей үлгеріп жүрсіз ғой. Қазір киноға дайындық болып жатыр, иә? Иә, қазір бір үлкен киноға дайындық. Бұл енді соңғы үкім деп аталады. Ахмет Байтұрсынов туралы кино, Ахмет ағамызды сомдау және де сол кезді, сол кезеңдегі арпалысты, күресті, жанталасты көрсету және де сол кезеңнің үрдісімен өте қиыны болды. Өйткені қазір заман дамып кетті, заман жаңарып кетті, тіпті қазір көп деген сөздің өзі, сөздік қорымыздың өзі өзгеріп кетті. Өйткені ол кездегі сөз сөйлеу, ол кездегі сөздік қор басқа болған, қазір жаңа сөздер туды дағы, сол кездегі сөздердің біраз өліп кетті. Сондықтан да ғалым ағамыздың басты міндеті сол көне сөзбен, көне әуенмен сөйлеу және де сол кезеңдік жаңағы саясатты, дүниетанымды жеткізу. Оның үстіне жаңа екі жаста да өзім ойнайтын болғаннан кейін қазір гриммен де қиын болып жатыр. Гримді күнде грим пробор жасайды. Бетімді ары әрлеп, бері әрлеп, ары тартып, бері тартып әйтеуір қиналып жатқан жайымыз бар, бірақ оның барлығы әйтеуір сіз енді үйренгенсіз ғой оған. Иә, түптің түбінде Ахмет ағамыздың әруағының разы болуы ғой. Оның үстіне енді жақында ғана осы сіздердің ұлттық арнаның тапсырысымен Мұқағали сериалын, 4 сериалы, 4 бөлімді киноны аяқтады. Және де Мұқағалидің дүниетанымы, ақын ретінде мен жақсы көремін Мұқағалиді. Ең енді Мұқағали ағамыздың өлеңдерінің барлығы керемет. Өз айтады ғой, менің өлеңдерімнің жинағы ол поэма іспетті, менің өмірімнің бір көрінісі дейді. Сондықтан да өмірінің бір жай ғана көрінісі жоқ ол кісіде. Иә, Мұқағалидің әр өлеңінен әрбір адам өзін таба алады. Иә, иә. Енді рет-ретімен келе жатырмыз бәріне. Сіздің ұлыңыз бар, иә? Иә. Ұлыңыз қаншаға келді? Неше жаста? Немен айналысады? Біздің көрермендеріміз сіз келеді деп, сізден сұхбат аламыз дегеннен кейін әлеуметтік желіге осындай сұрақтарды жаудырыпты. Жалпы мен отбасым туралы көп айтпаймын. Өйткені отбасым ол менің өзім жеке отаным ғой. Ешкімді кіргізгім келмейді. Өзім ғана сол отбасымда өмір сүргім келеді. Енді ұлымның құпия қалған болғаны қалайсыз ба? Иә, конечно, ұлымды білемін, ұлымды көрсетемін енді. Өйткені актер болғысы келе ма? Актер болғысы келмейді, өнерге жоқ. Биыл 17-де, биыл Аллах нәсіп етсе мектеп бітіреді. Енді сол маңызды кезеңде екенсіздер ғой. Жоғарғы оқуға түсу үшін дайындық жұмыстарын бастап кетті. Енді кім болатынын өзі шешті. Жаңағы елші болам дейді, дипломат болам дейді, консул болам дейді. Сол бағытта жаңа шетелдік қарым-қатынастар бағытында өзінің жолын тапты. Бірақ енді актер болмайды. Актер болмайды, енді ондай қабілеті жоқ. Былай қарасаң, әкесі де актер, шешесі де актриса. Сол айтады, бір отбасында екі өнер адам жетеді. Бір жағынан мен де қуандым. Бір отбасында екі адам жетер. Енді баламыз да біздің артымыздан еріп, сол жолымызды қуып, актер болып кетсе ертең шынымен де бір жағынан жақсы да ғой енді. Актерлықтың қиындығы жоқ, бірақ актерлық деген өнер деген бұл өнерде сен бар болуың керек, болмаса жоқ болуың керек. Өнерге келгеннен кейін сен өзіңді дайындап келуің керек. Сен алдыңғы қатарда, алдыңғы шепте, елдің алдында жүре алатындай мүмкіндігің бар ма, талантың бар ма, талабың бар ма, онда сен өнерге келуің керек. Ал егер шынымен де ондай талап, ондай мүмкіндік, ондай күш жігер, қажыр қайрат, талант егер сенде болмаса, сен мүмкіндігінше орта жолдан қайтып кеткенің дұрыс. Өйткені өнерде мүмкін сен басқа бір маман салада ортаңғол құрылысшы болуың мүмкін, ортаңғол жарайды бір дәрігер болуың мүмкін, әйтеуір топтың ішінде жүруің мүмкін, бірақ өнерде ортаңғол деген нәрсе жоқ. Сен боласың, болмаса бордай тозасың. Сондықтан өнер деген қиын, сол үшін оған дайындықпен саналы түрде ғашық болып, саналы түрде сүйіп, саналы түрде соған бүкіл өміріңді арнайын деп дайын болып келмесең, онда керек емес деп ойлаймын. Бүгінде сіздің сөзіңізді тыңдап отырып ойыма осы сауал келді. Бүгінде театрға келіп жатқан жастар сондай ма? Дайын болып келіп жатыр ма өнерге? Бәсекеге қабілетті ма? Енді
әр кездің өзінің бір талап әртүрлі ғой. Біздің кезімізде мүлде бөлек болатын. Біздің кезімізде тіптен театрға кірудің өзі, театрдың есігінен сығалаудың өзі бір үлкен бір ғанибет болатын. Қаншама кастингтен өтіп барып, театрдың қара жұмысын істеп жүріп, шаңын жұтып жүріп, әйтеуір актерлық құрамға алынатын актерлер. Қазір енді мүлде бөлек, мысалы, Қазақстанда театр көп. Әрбір театрға барам десе, актерлары талантты болса, алады. Алады. Оның үстіне қазір сериал да көп, кино да көп, актерларға мүмкіндік көп шығып кетуге, өз-өзін көрсетуге. Бірақ енді қазіргі менің әріптестерімде бір жетіспейтін нәрсе ол шыдам. Бірден бола салғысы келеді. Бірден бола салғысы келеді, бірден тола салғысы келеді, бірден жұлдыз боласа бола салғысы келеді, бірден басты рөл ойнап, бірден пәтер алып, бәрін бірден жасай салғысы келеді. Мысалы, тарихталық парасақ, сол кезіндегі Болат Әбілманов ағаларымыз бір пәтердің өзін 16 жыл күткен. Бекжан Тұрыс ағаларымыз пәренше жыл сол жатақханада жатып, сол Мағжан да, ұлдары да, қыздары да сол жатақханада дүниеге келіп, пәренше жылдан кейін бір пәтер алған. Ал біздің қазіргі таңда жастар келеді тағы бірде маған пәтер керек, пәтерім жоқ, онда кетіп қалам, деп театрға тұрақтамайды. Ал шынымен де театрды сүйетін, өнерді сүйетін адам ол бұйтты ойламау керек, өйткені сен өнерге келіп тұрсың, сен басты мақсатың бай болу болатын болса, онда бизнесқа бар, онда банкир бол, мүмкіндік жетеді саған. Сол үшін де біздің жастар хайп қуып кеткен шығар, қазір әлеуметтік желінің заманына соның кері әсері деп ойламайсыз ба? Мүмкін, мүмкін, жылтырақ қазір көп. Иә, қазір жұлдыз болу бір күнде. Иә, қазір жылтырақ көп, адамды елететін нәрселер өте көп. Соған барғысы келеді, тез бір күннің ішінде жарқ етіп жұлдыз болғысы келеді. Бірақ оның барлығы жарқ еттің де жоқ болдың ғой. Өнер мәңгілік қой. Сол үшін сен театр деген ол мәңгілік өнер. Сен бір күнде жарқ етіп, ертең бір жылдан кейін ұмытылып қалуың мүмкін. Ал театрда сен өмір бақи көрерменнің алдында, көрерменнің шапалағына семіріп, марқайып өтуің мүмкін. Сондықтан да таңда өзіңде, сол үшін жастар қазір өнерге келген кезде, жолды таңдаған кезде дұрыстап таңдаса екен деген менің ғана жай ғана ұсынысым. Театрға келгенде бәрі сатылап қадаммен ұзақ болғанымен ол тұрақты өміршең болады. Ал әлеуметтік желідегі жылтыр ол бір күндік. Сол үшін міне азамат ағаларың айтып жатыр, жастарға айтып өткім келеді. Қазір бәрі әлеуметтік желіге, вайнерлерге қызығып кетті ғой. Сол үшін сіздің сөзіңіз өте орынды болды. Енді сізді қазір ана жақта 100 адам күтіп отыр, мен білем. Сіздерде кастинг жүріп жатыр. Сізді көп ұстамайын. Біздің ұлттық арнаның Таңшолпанның көрермендеріне әдемі таңғы тілегіңіз болса, сосын сізді жібереміз. Үлкен рахмет. Біріншіден қош келдіңіздер. Енді бізді көріп отқан көрермендердің әр қайсына мен тек қана арайлы таң мен сол қызарып бататын күнді қуанышпен төрт көзі түгел қарсы алса, түндері тыныш болса, табысты болса, нәсіпті болса, ең бастысы жадырап жайнап жүрсе, мен ойлаймын, адам үшін ең бақыт нәрсе сол деп. Сондықтан да баршаңызға сондай бір тамаша керемет тілек тілегім келеді. Аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Көп рахмет бүгін уақыт бөлгеніңізге. Рахмет. Рахмет Назерке, сүбелі сұхбат болды. Ал енді бағдарламаны ары қарай да мәдени жаңалықтың бірімен жалғастырсақ. Алматыдағы Құдыс Қожамияров атындағы мемлекеттік академиялық ұйғыр музыкалық комедия театры өзінің 88-ші маусымын ашты. Өнер ұжымы биыл көрермен назарына ұйғыр тіпті түркі тілдес халықтарының салт-дәстүріне негізделген рак қойылымын ұсынды. Көрермен назарына арнайы эксперимент ретінде ұсынылған спектакльді біздің тілшіміз Нұрсұлтан Тілектесов те тамашалап қайтты. Аз кем үзілістен кейін көрерменмен қауышуды асыға күткен өнерпаздар сахна шымылдығын осылай ашты. Түркітілдес халықтардың салт-санасынан хабар беретін бұл би театрды сағынған шандарға ерекше әсер сыйлағаны сөзсіз. Әндер өте жақсы. Тыңдасыңыз, тыңдаңыз кеп тұрады. Өте жақсы биле. Костюмдар солай енді жақсы тігілген. Декорация жақсы. Сосын сюжет бар ғой. Сюжет бар. Сюжет кетіп атқан соң сквозной сюжет жүреді де, сюжет жүргендігін халық түсінеді. 12 мұқамның әрқайсысының өз атауы бар. Мысалы, осы жолы сахналанған пьеса «Рак» деп аталады. Бұл қойылымның ерекшелігі сахнада кәсіби актерлар емес, әнші, бишілер өнер көрсетті.
актерларға қиын болды. Неге десеңіз, біз актер емес, көп актер емес. Олар әншілер. Сол әншілер актер болып шығып жатыр бұнда сюжетін орындашы, актерский керек. Сон актерский ойнап шығып жатыр. Енді білмейміз, бірінші мұқамды бірінші бүгін бісмілдеп шығардық. Салт-дәстүрді ерекше қадірлейтін ұйғыр халқы үшін бұл қойылымның маңызы зор. Сондықтан театрға отбасын, дос-жаран, туған-туыстарын ерте келіпті. Енді бұл спектакльде ненің берері халқы көп. Өйткені Нава деген осы театр ұйғырларды дүниеге танытқан бір театрымыз. Қазақстандағы жасап атқан ұйғырлар бақытты ұйғырлар деп санаймыз біз. Бұл 12 мұқам ғой біздің. Ен қона не спектакліміз музыкальный. Сол үшін мен қуанып тұрмын. Мен өзім жақсы көремін ол спектакль ұйғыр. Жастар келіңдер деймін. Өнер ұжымы алдағы күндері көрермендеріне осындай сипаттағы тағы 3 қойылым ұсынбақшы. Сондықтан барша Алматы қаласының тұрғындарын спектакль тамашалауға шақырады.